27 миллиард доллар. Қазақстандықтардың банктен алып қайтара алмаған немесе қайтарғысы келмейтін несиесінің жалпы сомасы осындай. Әрбір үшінші борышкер қарызын өтей алмай отыр. Нәтижесінде Қазақстан түрлі рейтингтер бойынша қайтпаған несие жөнінен әлемде бірінші орынға шықты. Ұлттық тұтынушылар лигасының төрайымы қарапайым арифметикамен қазақстандық несиенің қаншалықты ауыр екенін түсіндіруге тырысуда. Биыл еңбекақының мөлшері небәрі 8% өскен, несие орташа 20% берілуде. Соған қарамастан тұтыну несиесіне деген халықтың сұранысы 50%. Түсінесіздер ме, бұны баяу әсер ету бомбасы деп бағалауға болады. Бұған қарамастан адамдар тағы да смартфон мен ноутбуктер, жаңа автокөлік немесе той жасау үшін несие алады. Қазақстандықтардың басым бөлігі қарызды қайтару қиын екенін біле тұра амалсыздан несие алатындықтарын айтады. Қымбат процент ставка. Өте қымбат. Өз уақытысында қайтарсаң банкіге. Банк өзің жібермейді. Шарттарын өте ұсақ жазады екенде, кейбір адамдар оқып білмей қалып, сонан кейін сондай бір орысша айтқанда кабалаға түседі екен. Соңғы бір жылда банктер тағы 2 триллион теңгеге тұтынушылық несиесін берген. Ұлт лидері бұл жағдайды әлеуметтік жарылысқа келетін бомбаға теңеген соң, кейбір қоғам белсенділері тойымсыз банктерге күреш жариялады. Мейрам Бейсен несиесін қайтармай жүргендердің бірі. Банктен көлікке қарыз алған ол қоғам белсендісі Ермек Нарымбаевтың банктермен соттасуға шақырғанына құлақ асып, үстем ақысы жоғары борышын төлеуді тоқтатқан. Анау банктен звондады, мен айттым банкке осылай да осылай. Сот біткен соң, сосын жалғастырам төлеуді. Қазір қоя тұрам, өйткені сізге өте көп өте көп сіз туралы сөздер бар, кінәлап жатыр. Соларды енді сот біткен соң төлейміз деп. Бұған қарамастан тұтынушы несиесіне деген сұраныстың жоғары болуының себебі көп, дейді сарапшылар. Біріншіден халықтың қолында бас артық ақша жоқ, екіншіден қаржылық сауатсыздық. Ал қарызын қайтпауына көп жағдайда банкирлердің тойымсыздығы себеп болуда. Үшіншіден несие нарығы мен қаржы институттарының әрекетіне мемлекет тиімді бақылау орнатылмай отыр. Яғни түптің түбінде аузы жарылғалы тұрған жара кімге де болсын жақсылық бермесі сөзсіз.